Жамбыл облысында төтенше жағдай кезінде той тойлайтындар әлі де азаймай тұр. Мейрамханада той тойланса, кешкі сауық орындары жасырын жұмыс режиміне көшкен. Ал әкімқара мен құқық органдары сауықты ауыздықтай алмай әлек. Екі күн бойы жүргізілген рейд жайында әріптесім Мерей Байеттің сюжетінде. Бұл Тараз қаласындағы тойханалардың бірі. Сыртына қарап жан баласы жоқ ба дерсің, бірақ қызықтың бәрі сырт жарығы сөндірілген мейрамхананың ішінде болып жатыр. Тойға тап болған тексеруші топ нысан иесін табалмады десе де болып жатқан қуанышты тарқатып мейрамханаға ескерту жасады. Ал бұл жұмысын жасырын түрде бастайтын кафе бардың бірі. Қала орталығындағы нысан бір қарағанда жұмыссыз көрінеді, бірақ төменгі қабатта 5 бірдей кабинаның жұмыс істеп келушілерді жасырын қабылдап жатқан анықталды. Бастапқыда ешкім жоқ деп жанжал шығарған мейрамхана әкімшісінің мұнан соңғы пікірі бірден өзгерді. Ағайлап қанша араша сұраса да Тараз әкімі орынбасарының қаһары қатты. Аталған мекемеге хаттама толтырылды. Бұдан өзге билік бұйрығын пысқырмаған тағы бірнеше демалыс орны жасырын жұмыс істеген. Олардың да ісі сотқа жолданды. Полицейлер талапқа бағынбағандардың жазасы қатал болатынын айтуда. Төтенше жағдай режимін бұзған үшін 10 айлық есептік көрсеткіш айыппұл немесе 15 тәулікке қамаққа алу көзделді. Сонымен қатар төтенше жағдай кезінде билік өкілінің заңды талабына бағынбағаны үшін қылмыстық кодексінің қылмыстық жауапкершілік белгіленген. 2000 айлық есептік көрсеткіш айыппұлдан 2 жылға дейін бас бостандығынан айыруға дейін. Кешкі түнгі рейд барысында құзырлылар алғашқы күндері облыстың 450-ден аса мекемесін тексерген. Анықталғаны олардың 176-сы енгізілген төтенше жағдай режиміне қарамастан өз жұмысын жалғастырған. Құзырлылар алдағы күндерде тексерістің жиі болатынын айтуда. Ол үшін бүгінде 133 полиция қызметкерінен құрылған 28 мобильді топ жұмыс жасауда. Мерей Байет, Олжас Ерғали, Мир Жанер Булатов, Алматы арнасы, Жамбыл облысынан.